Достар, сіздер білесіздер ме? 21 ғасырдағы ең ұлы жаңалықтардың бірі біздің жасушаларымыздың, яғни клеткаларымыздың өзін-өзі тазарту қабілетін ашқан ғалым. Бұл әдіс қартаюды баяулатып, қант диабетінің, семіздіктің, тіпті деменцияның алдын алуға көмектеседі. Ал ашқан адам Жапон ғалымы Исинори Осуми. Ол осы жаңалық үшін 2016 жылы Нобель сыйлығын алды. Сізбен бірге доктор Берік, қазақша түсіндіретін денсаулық кеңесшісі. Бүгін біз маңызды тақырыпты бірге талдаймыз. Исинори Осуми ашқан құбылыс аутофагия деп аталады. Қарапайым тілмен айтқанда, егер біз денемізге аздап ашығу стресін берсек, жасушаларымыз ескі және зақымданған бөліктерін жеп қояды да, орнына жаңасын қалыптастырады. Аутофагия дегеніміз біздің ағзамыздың табиғи тазалаушысы. Сіз оны мынадай мысалмен елестетіп көріңіз. Үйіңізде ескі жиһаз, сынған орындық, қажетсіз заттар толып кетсе, жаңа нәрсеге орын қалмайды ғой. Сол сияқты біздің жасушаларымызда да зақымданған ақуыздар мен қажетсіз қалдықтар жинала береді. Аутофагия процесі басталғанда ағза қоқысты шығарып, оны қайта өңдеп, жаңа жасуша құрылымын жасайды. Бұл біздің табиғи жөндеу бригадамыз. Исинори Осуми алғаш рет аштық кезінде жасушаларды микроскоппен бақылап көрді. Ол байқаған құбылыс ғажайып болды. Жасуша аш қалғанда цитоплазмада кішкентай көпіршіктер пайда болып, олар ескі, қажетсіз бөліктерді қоршап алады да қорытып жібереді. Ал оның орнына жас әрі мықты құрылымдар пайда болады. Бұл процесс біздің ағзамызды жасартатын құпия механизм. Қызығы, толық ашығу емес, тек периодтық ашығу жеткілікті. Яғни, біз ағзамызға белгілі бір уақыт демалыс берсек, ол өзін-өзі тазартып, жаңартады. Ғалымдар тәжірибе жасады. Бір топ адам тамақты күні бойы жеп жүрді. Екінші топ сол көлемді тағамды, бірақ қысқа уақыт аралығында 8 сағаттық ашығу үзілісін қабылдады. Нәтиже таңқаларлық болды. Уақыты шектеулі топта қант қысымы тұрақталды, ұйқысы жақсарды, ақыл-ой белсенділігі артты. Бұл құбылыс біздің табиғи ырғақпен байланысты. Таңертең дене бізге күш береді, бұл кортизол. Кешке мелатонин бөлінеді, ол ұйқыны шақырады. Егер осы уақытта біз ауыр тамақ жесек, ағза тынығып үлгермейді. Асқазан жұмыс істеп, мида толық демалмайды. Бірақ, ағайын, бұл жаңалық бізге мүлде таңсық емес. Дінімізде де ашығудың, қанағат етудің пайдасы көп айтылған. Асқазанды артық толтырмаңдар, мөлшермен ішіңдер деген өсиеттер бар. Яғни, ғылымда өмір тәжірибесі де бізге бір нәрсені айтады. Асқазанды мөлшерден артық толтырмау. Белгілі уақытта шығу ағзаға пайда. Қанағатшылдық ұзақ өмірдің кілті. Достар, ғылым мен дәстүр үндесіп тұр. Бабаларымыздың қанағатшылдығымен қазіргі медицина ашып жатқан аутофагия құбылысы екеуі де бір нәрсені дәлелдейді. Денсаулық мықты болу үшін артық ас ішпеу керек. Сіздерге қарапайым кеңес. Асты күніне 3 рет емес, 2 рет немесе 8 сағаттық мерзімді ашығу жасап көріңіз. Таңғы асты ең қуатты етіңіз. Кешкі асты тым кеш ішпеңіз, жеңіл болсын. Көкөніс, жеміс, дәнді дақылдар, жаңғақ басты тағамыңыз болсын. Құрметті ағайын, денсаулық біздің қолымызда. Ашық айтайын, аутофагия ғажайып дәрі емес. Бірақ ол дұрыс өмір салтының қуатты құралы. Егер сіз де денсаулығыңызды сақтағыңыз келсе, бүгіннен бастап аздап тәртіп енгізіп көріңіз. Ал сіз мерзімді ашығуды байқап көрдіңіз бе? Төменде пікір қалдырыңыз, тәжірибеңізбен бөлісіңіз. Доктор Берік арнасында біз жылына 365 күн сіздің денсаулығыңызға қызмет етеміз.